құтты болсын, қадамдарыңыз оң болсын деп бір қол соғып қоясыздар ма? Құдалар ғой мына. Ардақты әлеумет қазақ айтады, қуанышты бөлсең көбейеді дейді. Бүгінгі қуанышқа қуанып, қолына бірлік толып келген ардақты ағайын, десек те, қай елмен құда болып, қай әулеттің төріне шығып отырмыз десеңіздер, сіздер сейхун елімен құда болып ардақты ағайын. Соның ішінде болса қасы төрдей көңілі көлдей болған, жақсы келсе жасып болып жайылатын Дәуітбековтер әулетінің бүгін ардастарға төріне шығып отырсыздар ағайындар. Жақсы келсе жасып болып жайылып отырған, көпшіліктің көңілін тауып отырған Дәуітбековтер әулетіндегі той құтты болсын ағайын, жұғысты болсын баршаңызға. Енді бұл құдалық атадан балаға, көнеден жаңаға, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келатқан тойдың түрісі құдалық той дейтін болса, сол құдалық той Есенбек ағамыздың шаңырағында бекзада жеңгеміздің отының қасы ошағының қасында болып жатқан жағдай бар ағайындар. Өзім де той көремін десең, өзгенің қуанышын қызғанба дейді. Есенбек ағамызбен бекзада жеңгеміздің тойы той боласын деп тілейміз. Енді бүгін дастархан төріне жиылып отырғанымыз қымбатты көпшілік, өздеріңіздің перзенттеріңіз қанаты қатайған домбыраның қос ішегіндей болып үндесіп, жүректері тілдесіп, біте қайнасып шыққан бәйтеректің қос бұтағындай болып, қол ұстасып үлкен өмірге қадам басып отырған азамат пен Адинамыз бірін бірі қалап, сенім елмен жан сенімнің ортасына алтын көпір салған екен. Ендеше азамат пен Адинаның бақыттары баянды болсын, сенім елмен жан сенімнің құдалығы мәңгілік болсын. Тойларыңыз құтты болсын ағайындар.